Жаханнан бірер ақпар. Чилиде президенттік сайлаудың екінші кезеңі өтетін болды. Өйткені кешегі саяси сайыста кандидаттардың ешқайсы 50%-дан астам дауыс жинай алмаған. Сөйтіп 17 желтоқсанға жоспарланған сайлаудың екінші кезеңінде бұрынғы президент Себастьян Пиньера мен сенатор Александр Агильер таласқа түспек. Негізі кешегі додаға 8 үміткер қатысқан болатын. Арасында 2 әйел бар. Ал конституцияға сай қазіргі мемлекет басшысы Мишель Бачелет ханым оған қатыса алмайды. Жалпы дауыс беру кезінде бірді екілі тәртіпсіздіктер тіркелген. Салдарынан 20 адам қамауға алынды. Кеше елде парламенттік сайлау да өткен айта кетейік. Президенттік сайлаудың екінші кезеңіне дейін Чили халқы өзгерістер мен тұрақтылық, бірлік пен алауыздық, болашақ пен кешегі күн, дағдарыс пен даму арасынан өз қалауына таңдау жасауы тиіс. Чили алға жылжуы керек. Ел өзгерістерді қалайды. Халыққа білім беру және денсаулық сақтау қызметінің қол жетімді болғаны керек. Жақтастарымның көп екенін білемін. Сондықтан біз желтоқсанда өтетін сайлауда жеңіске жетуге тиіспіз.